Karamay sorup alındı, kim mesela? Gündaş kolunda kimin atışı? Ayan Niyazbek Şüngün, en kalıntıca sahnelerimizin biri o. Tarifa kim kolunda? O bak. Төлеген Жаманов деп айтты. Аян Ниязбек. Төлеген Жаманов. Төлеген Жаманов қазақтың ең қадірлі демел ақындарының бірі. Жаңарқа ауданы Қарағанды облысының Ақтөбе ауылындағы Шымқышар ауылында өндіріп отырған мен балзым. Ақшамадың інісі. Айттым ғой енді. Ал Аян. Аян деген жас жұлдыз. Бұл ешкім бетшісіне қарамай Төлеген байға сақтанып отыр. Al bastık verdiler. Ölügün Cemal Bayan Niyazbek. Bakandaya kosayı dalamanday Belgidi besikisi bağlamday Tengirge calvarınıp söz bastayın Devirde dalsın kalmaz daralanmay Assalamu aleyküm ardalmatım Ürkünü kösürünüp karaganday Azatlıktı tolgatkan alıp şakar Ergende er adamdar talaganday Sendegi sen bozgağan 86 Tarihtan kili delau bağalanbay Kalkıp ketken ruhumdu kayıt oyatsan Alatau aybınıma jaraganday Altı jıl sen de bilim alğandan son Sen mağan kadırlısın karanamday Basıyıp bosağana kelip turmun Aydınına boralgan şağalanday İn alğaş azattandı senin gördüm Kün nuru küll alemge tarağanday Baydala babam oğlan turan mısın Turanda kalıktasın ey kıran mısın Jır toyu kutlu bolsun jürsün ağa Sözümnün sizge aytayım kunarlısın Ulu taudun basına uçpağanda Ala taudun şıngına şıgar mısın? Aytıslı karanarday sürümesen Kulcan baydın kumunda tuvar mısın? Balağının biti var bala görsün Kuratka mingen canday kuandışın Tay gezinden tavu bap talantlarda Tay vurulgıp şıgardın tumarlısın Koblandının ırpağı bolmağanda Aytıstın azabına şıdar mısın? Altın kuskan ağının ağızın bağıp Ölenge büler mendey kumar mısın? Sağın sınğan sätterde sabır kılgan Bakıt şamal apamal sınar mısın? Ömür menen önerdin maydanında Sınarın bolmağanda sınar mısın? Aytıs ker ağındardın anasınday Apamızga aytpay dau kim alğısın? Jetpiske jetsen dağı jürsün ağa Sırtına sınar kısın Eninnin de kabıl al bol alğısın ayy Zandı bir sürsenlerdi zangarlarşa Adamda tausılmaydın arvandanşa Medinde aytısımı avsayın Tabanı tasilegen tarlandarşa Bir selim ayan deytin bavurma Ordadan orun alğan oğlandarşa Seni mende küreyip bir aytısıp Azuğu altı karı sarlandarşa Joluma tis saldırıp körgen joqpın Jol barıs joluqqan men joldan qamşa
Bürümün degendirdi bürük kılıp kuruk ben kulat uşem korganganşa Barıspın dep basıma sekirgendir kanjığamın kurbanı bolganganşa Senin de bir görüyek äwşelendi kaymaqtırar kayratın kalgan bolsa vayı Қошеметін маған берер. Эй, Алланың аманаты болған қозы Арланның апанынан аман келер. Эй, шап десеңдер шаңдатып шабаматтай, жан десеңдер лапылдап, жаным оттай. Қалың ел бүгін бізден отқан шығар, қаңғылы шайқас күтіп қарабақтай. Жүрсінге барлық ақын мақтау айтып жарысып домбырасын сабалаптай. Мақтаса мақтайтындай кісі емес пе 70-ке де толыпты дана қарттай. 50 жылдық айтысын өмірін айтысқа арнап қазақ түгіл жаһанды аралаптай. Мен де сол ермандыққа еріп жүріп айтысқа қызмет қылдым қарап отпай. Олғандай қызмет деп отсыздар ма онда мен неге отырмын хабар айтпай. Одақтың камерасын арқалап ап Айлық жерге барамын она қаттай. Одан кейін отырып жауап берем одаққа келіп түскен толағаттай. Қысқасы қай жерде айтыс болса дағы сол жерді аянбалан жағалаптай. Қашанды ел соңында жүреді деп Ерманов еңбегімді бағалаптай. Бұл жолы жалшы емес жыршы бол деп аламанға қосыпты қалабаттай. Ойныма артылған жүк ауыр болып тұр сахабаға артылған аманаттай. Мен өз басым ерекше болып жүрмін жолыққан адамсынды ғаламаттай. Түйесін Төле бидің бағып жүріп Абылайға айналған сабалақтай. Бұл айтыста ең жасы мен екенмін сенімді кім артады ел маған артпай. Менің жырым халыққа қызық шығар сиясәлі кетпеген жаңағаттай. Ендеше бұл балаңды қолдап жібер қалың елім қазағым қарап отпай. Әй жүрсініңнің тойында шықсын балаң жүрісінен жағылмас жарауаттай. Әй осылай бірге болса елім менен сахнада сөйлеймін сенімменен. Былтырғы жыл Қызылордада аламан боп айтыстым сыр елінің төрінде мен. Бас жағын әжептеуір бастаған мен соң жағында сынымге көмілгенем. Өйткені кенжебайдай ақсақалмен шығып қат не айтам деп елергенем. Нұр Отанның айтысы болған соң ба шалға қарсы шығуға шегінгенем. Ақырында атама жолды бердім інілік ізет атпақ көңілменен. Айтыстан соң ұрысты жүрсін адам өнер деген бір басқа өмір деген бұдан былай ешкімге жол берместен өзіңнің жүр деп айтты жолыңменен. Әй атамның осы сөзі қамшы болып тұлпардай дода көрсем тебінгенем. Бүгінгі қарсыласым сіз екен ғой. Езу өлең айтса ерінбеген. Мына мені менсінбей отырсыз ау өзіңнің шықпаған соң теңіңменен. Әй бірақ менсінбейтін жөнің бар ғой өйткені менен бұрын көрінгенің. Жұмасына жүлдеткен жүлдегерең
Ağaz berilmeymin kemimde men. Bugünde niyetlenip kep tursuñ-au, qaytam dep elge jülde orım menen. Bırak ol ağarmanın orındalmas, üytkeni tüysip tur joluñ memen. Önüñdi jol berip dep kutpay-ak koy. Jasın ülken bolsa da senin menen. Ey, budan bulay endi özüm ülkenderge tek gana avtobusda orın berem. Керебеде ағамды серік қылдым. Ағама сәлемімді беріп тұрмын. Арқадағы айтулы жылқышы едің. Небір мықты жорғаны теуіп міндің. Таяқ ұстап келгенге тай беретін. Мен бүгін байбатшаны жолықтырдым. Кеше ғана Ермановқа ат мінгізіп осынау ел жұртымды еліктірдің. Бірақ та мен сенен, бірақ сенен мен атты сұрамаймын, халімді сұрау үшін келіп тұрмын. Осындай бай көкемді мақтап-мақтап келіп тұр жоқ жерімді. Қолықтырғым. Жеребеге ренжіп отқаным жоқ, керісінше қуанышты болып тұрмын. Ей, қысқасы жаманықпен шыққаны. Керісінше қуанышты болып тұрмын. Ей, мен өзім жаманықпен шыққанымды әйтеуір жақсылыққа жорып тұрмын. Ей, айтыста бүгін жырдан шашу болар, тілімізден төгілсін, расында бал. Арқа жақтан арнай келіп тұрған Төлегенде ағамыз қасында бар. Ағамды көргенде өзім қуандым ғой, бақытты бағалайым басымда бар. Сен де мені көргенде қуандым ғой, финалдан келген құсап қосынға бар. Өз өзіңе сенімді бола берме, бұйырса әнің сенен басым болар. Маған қазір жымитып отқан менен жанарыңда мөлдіреп жасың қалар. Сен елемей отқан мен кішкентай деп құмырсқаның өзінде ашын болар. Тауды да қозғалғысы келген адам ең бірінші кішкентай тасындалар. Ей, елемеген кішкентай тастың өзі еңгезердей кісінің басын жарар. Сәулесін түсірейін жарығайдың. Ағамызға ардақтап ат сыйласап, жақсы адам бермейді ме жаның айыбын. Аялау оның несін таңғаласың, асында отырғандай сағынайдың. Сахилығын сақтаған сарарханың салтынан табалмассың тардаймын. Жүрсін түгіл кешегі хан кенеге ат сыйлаған еледік Ағыбайдың айы. Мен неге мұндай сәтте бөгелемін, тынысы тартылпардай көтелемін. Көлде жайлы айттың ау өлеңінде, болған соң айтыстағы көкелерің. Сен менің бауырымдай азаматсың, келеді көктөбеге жетелегім. Ұлытаудың бауырынан келгеннен соң, ұлтымның ұланымдай көтеремін айы. Жарқылын болса дағы елең елдің, қозған бір сәт екен ғой делебеңнің. Мағжан сенген жастары аман болсын, көп үміт күтеді ғой сенен елің. Тартысып жол кесетін мен емеспін, кең болуын тілеймін керегенің.
Sararkanın kendigi sekildengen. Bul bizde kuanışka bölegen gün. Öbeme şıkarıp koymasam da törme şıkaratın tülegen min ayın. Ol bavrum, ol bavrum, əzildeuden erinbeydi. Jaqsaqın şarşı topta uşegimbeydi. Senin bozup şapkanın kuantadı. Mıqtada marzan sözge berilmeydi. Jarqıldap turgan jaslar sen bolganda. Ağanız cebi cengemin deyip tebinbeydi. Aldın borap bağırım nağılayın. Öleğim menin olay örülmeydi. Özün de bilesin koy jastar, jastar dege. Silamağan adamlar kömülmeydi. Al endi ülkündürdü silamasa. Eşkasan jarık jolduz körünbeydi avayı. Özünde kayırmazsın keltelep bar. Ketegime jürmesin keltelep bar. Şapka şapka şakırıp oturgan son. Ağana aldındağı erkelep kal. Ağan da tuğuruna kola vermez. Arzan sözge tazı da bağa vermez. Kulunun kulduranda şalım jatsan. Ümütündü kaybende jağa görmez. Sonduktan bir kezek veren kösülüp kal. Munday gün bizde günde bula vermez. Жасы орайында басталдайыз Алатау сарайында. Бұл жақта өңкей шіркін мықтақындар аянда жүр ғой соның маңайында. Ат жіберіп шақыртып алмаса да хат жіберіп шақыртты талай ұлға. Ağam mağan şapbaşap aytıstıydı. Bul ağamın aklın alayında. Şapbaşap aytsındar degen kezde aytatın sözüm bar et ağayınğa. Ey şappa şap dep koydu koy şatastırıp. İsteyin şappayın ba şabayın ba. Төлеген ағам бопты. Баланың жағдайына алаң бопты. Жүрсін сізді айтыс керемес жылқышы дейіп, әр айтыста көзіміз оған жетті. Жылқышы деген сөзден шығады ғой, баяғыда мынандай заман бопты. Журналист қойшыға сұрақ қойып, беріңіз телернаға хабар депті. Қойшы болса келісіп сұхбатына сұрағыңды тез-тез қой балам депті. Егер де әкім болсаң не істейсің деп, журналист сұрақтарын санарылепті. Сонда қойшы егер де әкім болсам, 10 қойдан 20 қозы табам депті. Жаяу жүріп табаннан түк қалмады, қойымды атқа мініп бағам депті. Кезгенім қойшыдан хабар меді. Бұл ағам сұрағыма алаң беді. Бірақ сіз қойшы емес жылқышысыз, жылқышысыз. Сондықтан ойларында орам деді. Егер Төлеген ағам егер әкім болса, бұл халықтың жағдайын қарар еді.
ақал теке секілді әр қазақтың ақуалын дұрыстап қарар еді. Жастарды да жұмысқа қойып беріп, жал құйрығын әрқашан тарар меді. Төлеген әкім болса бұл халықтың төлемеген кредитін жабар меді. Аттарына пазенда салған құсап, әр қазаққа бір үйден салар меді. Осылай әр қазақтың бақ осылай келісігер әлемдік додалардан шабар меді. Әй, жылқы мінез адамдар әкім болса, жағдайымыз жақсарып қалар меді. Әй, келген соң Алматыдай атырапқа елді айтайық лайық боп ақынаққа. Өткендегі депутат мырзалардың ант бергенін қарадық бақылапта. Сол сайлауға ақындар қатысып ет қылыш алып қонғандай батыратқа. Туымызды ерман ұстап барды туылған Ұлытаудай топырақта. Аманжол Әлтай ағам елдікті айтты үмілмей ақ бір қағаз жапыраққа. Ал Айбек Қалиевпен жарысқандар дебатта тырнағына татыматта. Дәулеткерей Кәпұлын естігенде ақындардың ауылдардың айтылды аты жатқа. Осылардың біреуі өтпей қалды саясат ұқсайды ғой шахматқа. Депутат бола алмастай әлде бұлар немене дипломын сатып алып па? Мәжілістен бір орын бермейтіндей ақындар қотыратпа, соқыратпа? Әй, доллар ұстап жүргендер ақылды да, домбыра ұстап жүргендер ақымақ па? Әй, домбырам болмаса да құлақпандай жігіттің біреуі едім мен ақтаңдай. Ағасы жаңа заңды айта отыр арқадан қарлы дауыл боратқандай. Жұмысқа ұйымдардың жұмысы бұл, мен айтпай ақ біледел ол ақпардай. Жастарымыз жынысын ауыстырса, білмеймін жағдайымыз болатқандай. Еркектерге еркектер үйленсігір, ол тойға барады екен қонаққандай. Әйтеуір шым-шытырық жан шығарып, дінмен дәстүрімізге оғатқандай. Рухани байлық делім тонатпайық, қазба байлығымызды тонатқандай. Әйтпесе байқайсың ба соңғы заңдар, ұмыт деп жатқансынды жаратқандай. Әй, біздерді жаһандану саясаты жаһаннамға жетелеп баратқандай. Талай жүрде алып жүрсіз, шаңдатып аламанда шауып жүрсіз. Құрдастарың елісіне араласуда, бірақ сіз қатардан қалып жүрсіз. Малыңда жағдайыңда жетеді ғой, бірақ сіз басқа өңге салып жүрсіз. Бағатын малшыңыз жоқ па әлде жылқыны жалғыз өзің бағып жүрсіз. Ақордада жүретін уақытта ағасы аққорада лағып жүрсіз. Әй, парламентте заң құрып отпайсыз ба? Пазендада мал қуып не ағып жүрсіз? Білмей сөйлеймін деп інім бүгін, жарқылдап тұр екен ой тілің бүгін. Енді сен төлегіңді тыңдап көргін, білдірме төмендігін біліміңнің. Болған соң бабам асыл далам текті, даналар дәурен сүріп далам дөтті. Жылқы баққан ағанды кінәлайсың, ағанда ол тағдырға алаң бопты. Саясаттың түбінде байлам бар ма? Қалайтын жігіт едім адалдықты.
Bu onsuzda ıskarlaskan adam köp koy. Odan tömen demeydi bağam tıptı. Ayancan kulak türüp meni tıngda. Ağanın aytar sözü sağan jetti. Bugünkü zaman sırın ayta bilsen, oraylı boylarında buram detti. Bugünkü kuğam üşün kazaklarga söz emes mal köbeytir zaman jetti ava. Tübünde bul kazaktın türkü bolgan, babamın baydaladayı uçurtu kalgan. Sol dalağa ketibim çılgı bağıp, İyi bop kalayın dep mülkü kalgan. Kama kalağa kamalganda ne tabamın, avulda kazınanım ev kulku kalgan. Atkam at üstünde kanga da selim bilmez, babamın askak dolu şirkin arman. Babamday askak dolu şirkin arman. Börünün ışbağından börüp giyip, dalada devrin sürü korku bulgan. Sol sokmakka tüssem de varmandaymın, ezelden irgan atı çılgı bulgan. Daladağı dəstürdü damıt basak, tağdırındı tavsadı tülkü jalgan. Ben solay tuğan jerge ketip kaldım, dəvirdin dausun estip çılgılardan. Azamatta turatın aybım berip, kazanatta kazaktın ruhu kalgan. Ol günde ulk bolsak da kalan kaygı, demessin ağam nege uşap almaydı. Ben aydısqa şıkkanda çürsün ağam, kəsip bir çılgışı dep kabarlaydı. Çılgışı degen destip avulda gel, bul bala ne aytar dep alandaydı. Pandemiya degenin bale boldı, balalar mektebine bara almaydı. Onlayın men okusun dep jatır koy, internet bara bulga taralmaydı. Avuldı koldaymız dep jatsa dağı, köp närse dergezinde taralmaydı. Kasıp aş kredit al dese dağı, zalog jop on adamdar ala almaydı. Al adamdar alganı akşa bolsa, örüsler mardımdıgıp mal almaydı. Sebebi jerdin köbü baylardıkı, jayılım bolmagan soň baga almaydı. Mal bagıp tölün satıp tölemese, tölümün ay sayın oğul çaba almaydı. Teknikanın bağası kımbaktap tır, oğan tağı kosunuz janarmaydı. Baska tarsa ayakka çekpey toğun, karjı jok söp şalamın şaba almaydı. Kesibi bolmagan son jambagatın, avulda azamattar kala almaydı. Kalağa gip nepeha tapkandan son kaytadan otanına vuralmaydı. Cumhursuz sürgün jastar avuldağı, kalağa köşülerin doğarmaydı. Kazaktın bulaşağı jastar desip, hükümet ümitimdi jağalmaydı. Olurga koldau jasap bizdin bilip, nego soğan koskabıl bol almaydı. İyesiz kalar bolsa iyen dala, kalayşa körüngenge ton almaydı. Tanırap kalgan üyler kumga sinse,
Avulda canardan avul kalay çoğalmaydı. Ertең ұрпақ еске алып елге келсе, ауыл түгір моласын таба алмайды ау. Аянжан енді маған елеңдеме, жалтақтап жасқанасың менен неге? Ақ сұңқарды көтерген балдақ болсам, Қарағым аспаныңнан төмен деме. Өйткені мынау елде бел баласың, бел бала еркелесін бер қарасын. Сауатты сөз айта алсақ сақынада, екшелеп бере жатар ел бағасын. Қобыз кеуден қозғасын қоғамдағы шежірелі жылдардың шерналасын. 30 жыл болды орыстан бөлінгелі, ешияр кезің келді енді алашым. Тәуелсіз ел болсаң да әлі күнге тамағын сырттан алған сен ғанасың. Қырғыз бен Қытай тігіп киіміңді өзгенің өңешіне жем боласың. Дәлелсіз сөйлемейтін ақын едім, сенбесе киіміне ел қарасын. Шикізатқа сүйенген елге айналдық, келімсекке қаздырған кер даласын. Ен байлықтың үстінде отырсаң да, жарымай жүргеніңе жер боласын. Отандық өндірісің өспей қалса, сен қалай өзгелермен тең боласын. Сондықтан бұл қазаққа кәсіп керек, кәсіпсіз нәсібіңнен кем қаласың. Тамағыңды тасысаң шекарадан, сен сонда қандай азат ел боласың. Бар болса бұл қазақтың бай адамы, сол байлар елге қашан таянады. Шетелдегі қаржысын елге құйса, қаншама өндірістер боялады. Тұралап қалған небір зауыттарды, қолдаса аяғына қоялады. Өзіңе керегіңді өндір алсаң, танатын Қазақстан жаялады. Әйтпесе шектен келген инвесторлар, қоқты берсе орнына таялады. Сондықтан оян қазақ, ойлан қазақ, бір күнге боялдырмай боямалы. Талғып кеткен халықтар келешекте, жоғалады не құл боп оянады. Осылай сөйлеп ауырым арқ жарқыратып, өнердің тас бұлағын сарқыратып. Жегемін жегемін деп келпінесің, алдыңнан мен күтейін арқыратып. Көрейін үмітіңді жағарыңды, тағы қандай, тағы қандай қаруды табарыңды. Сені мен алғаш бүгін айтысқан соң, қашанда үлкен үшін балағымды. Аянжан аяңдамай шауып берші, көрейік қанша жерге барарыңды ау. Ат баққан соң арқаның сен тауында, өзіңді жылқышы деп ел тануда. Басшылыққа бармаймын деп өттің ғой, баспен кіріп кеткен соң алтауға. Жұрт қырылып жатса да Құдай білет, жұрт қырылып жатса да бұл ағамыз тыптыңыз жатады ау жемтанында. Ағасы ат соңында жүре бермей, тырысса ел жұртыңа ем табуға. Айтыстан басқа жаққа бармаймын деп ағамның жоғалды берілген бе сер табуға. Жылқы сені несімен баурады екен, соншалық ойламастай ел қамында.
ақтарыңды ешкімге көрсетпейсің. Пазендан бар болса да көрт ауылда. Эй, соншама жұрт көзінен жасырардай ақтарыңыз ат емес кентавр ма? Ендеше сөз айтайық іргелі біз. Аянды бір сөзіңмен бір сөзбенен тіл дедің. Аянды бір сөзбенен тіл дедіңіз. Билікті сойып салып отырсыз ғой, сол жақта бар секілді бір кегіңіз. Әйтеуір жаман жақтың бәрін айттың. Бірақ бұған ақиқат шын деріміз. Мен бірақ жақсылықты айтайыншы, алдыңа келмейді ғой күндеріңіз. Қарананға зар болған қазағыз ғой шетелдік мейрамхана кіргеніміз. Шекеміз шылқыған соншалықты шетелдік көлік болды мінгеніміз. Осындай жақсылықты айту керек алдыңа келмейді ғой күндеріңіз. Алла берген азаттық арқасы ғой осындай бақытты өмір сүргеніміз. Ей, шетелдегі Сириядай қирап қалмай, шетелдік сериал қарап жүргеніміз. Орамдойлар айтылып, неш әдемі керемет өтіп жатыр кеш әдемі. Елдікті сақтап қалу жөніндегі бір жаңалық таң етті кеше мені. Мынандай бір саясат жасап жатыр біз білетін Дағыстан шешенелі. Әр туылған балаға пайғамбардың атын берсек ұлтымыз өсер еді деген оймен пайғамбардың атын берген менімше бастамасы көшеледі. Осы заңға келіскен ата-анаға қаржы төлеп ақшасын еселеді. Бізге де бір осындай заң керек қой аянның билікке айтар осы өлеңі. Балаларға тарихи есім берсек, көгірткендей болар ек көсегені. Төле би Қазыбек деп атын қойсақ, даусызақ даудың бәрін шешер еді. Қабанбай Бөгенбайдай есім жоқ қой білмеймін бар екенін не себебі. Ол туса Алихан деп ат қояйық, ол алаштың арысы көсемеді. Осылай тұлғаларды тірілтпесек қассаңда келмейді енді кесенені. Ұлт ретінде жойылып кетпеу үшін қағида болу керек осы әуелі. Ұл қызың ертең надан болмау үшін бесігінен бастайық тәрбиені, есімінен бастайық мәселені. Халыққа жүгіретін тас аласа билік бізге құшағын қашан ашады. Тым құрса тау қалқындай қыбырландар қамбаны тонағанша аса басап. Ұрпағын ел тарихын білмей өссе, еркіндік пен азаттық қоса қашат. Тәртіп пен тәрбиесіне көңіл бөлсін, жеңгелерін бөпеніп босанасап. Ал еркектер дұрыстап есім берсін, туды деп тойлай бермей тосаласап. Еркіндік дегеніміз осы екен деп, жарар еді еркінсіп босамасақ. Әй, таудай тұлғаларымыз ұмыт болар, тау халқындай әрекет жасамасақ. Ұлттық мұрам деді, жүрсінді ұлытаулық ұлан деді, ақындарды төбеге көтеретін бүкіл ел өзіңізді қыран деді, мұзбалақ Мұқағали сыйлығының иегері атанған қыран деді. Алдыңғы жыл шықты ғой бес томдығың, таңғалып таңданды ғой бұған көбі. Бес томдық дегеніңіз не тәйірі бұлданса атам белім буарым еді. Бар өмірін арнаса поэзияға, бұдан да көп шаруалар тынар меді. 50 жыл айтыс үшін жүрмегенде 50 томдық кітабын шығар меді. Бірақ сіз айтысқа кеп дұрыс қылдыз. Ал айтпесе сағымыз сынар меді. Отпен кіріп күлімен шықпасаңыз, айтыстың басына күн туар меді. Сахнаны шаңдатқан
ұлттық өнер мұражайда шаң басып тұрар ма еді? Өй, айтысып терледі ғой бұл күн шекем. Қандайда тағы бүгін жыр туыс екен. Жүрсінағам айтысты доғар деді. Сонда даян бейікке ұмтылсы екен. Кетер кезде өзіңе тілегім бар. Ақынның таңдайынан жыр туыс екен. Жүрсіннің әрбір жырын жатқа біліп, бұл қазақ тек бейікке ұмтылсы екен. Жамалдай апама да тілегім сол, қыздай ұл әрқашан да қол бұрсы екен. Айтысқа бар өмірін арнайтұғын, ұл туса ермандай ұл туыс екен. Айтысымыз бұл айтысын қазақы өнеріміз сөнбеу үшін басымызда мәңгілік күн тұрсы екен. Әй, жүрсіндей бір туар ұл бұл қазаққа тағы да бір туатын күн туыс екен. Әй, ағасы енді айтысты доғарамыз, сізде енді көп сөзбай жобалаңыз. Өздеріңдей ағадан ағаның батасына бұйырса мықты ақын боп аламыз. Бір жеңіп ал бір қалады екен. Ал ағасы көңілге қарамаңыз. Қалғаны қазыларға байланысты, аз аламыз, болмаса көп аламыз. Әй, көк жанса алдарыңа ораламыз, жанбаса осы күйі жоғаламыз. Баянжан жолыққан соң сәт төгінде, бір тәңір нәсіп етер бақты кімге. Жасылма, қызылма, нағыласың, саршамай шаба бер шоу шақты күнді. Қазының жасылынан жоғалсаң да, алдаспан жақпайды ғой қапты күнді ауай. Айтыстың жалындаған жасым едің, жүкеңнің табып алған ол осым бейдің. Жетелдік мирам қана барам дейсің, соларды жағалайтын ау жасым едің. Сол жерге етпен сүтті біз береміз, шеңберінен шықпасың қашып оның. Сондықтан бұл қазаққа басшы емес, қосшылардың қатарын қосып едім. Сөз емес ұлтым үшін осы күнде, үлесім қосқан менің осы менің айы. Жұрт түбіне жүрегімнің жұртым секер, құлақ құба құба бел құлан жұрттан құлпыр секен. Айтыс көшін сүйреген ерманыптай, ауыл көшін сүйрейтін ұлту секен. Ақсу атты көтерген дулатсынды, әр қазақ туған жерге ұмтылыс екен. Қаладағы қауышып баласымен, өзіне ата-ананың нұртыныс екен. Қарашы деп отырған қарашалдар, қасқайып сөйлейді ғын күн бұл секен айы. Рахмет, рахымдар, Күлігін Жамалып, Аян Ниязбек. Қазылар, Күлігінін бастаймыз ба? Күлігін, Қарағанды облысы Жаңарқа ауданынан бірі. Ақын, қалай көрінді қыздарыңызға? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, бірақ адам бақ қой. Кім? Кім барсы болған? Ә? Әсілқа, Әсия Беркенова ғана Аян Ниязбекке дауысын берді, сонымен, ә?
Yoldan önce şamdanı basın da şimdi. Meylen, ben bir tölüğüm zaman açtın kereskezenin örttü. Bayan Öşür'ün şehrimde